Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқулығының Students бүгін жалғастыратын боламыз, яғни 5-ші бөлімімізде Creativity тақырыбы және де 61-62 беттерді түсіндіріп беретін боламын. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға міндетті түрде тіркеліп аламыз. Және де сұрақтарың болып жатса, комментарийге жаза кетсеңдер болады. Бірінші жаттығу Exercise 1. Read the table and complete the gaps. Яғни біздің жердегі таблица бұл кішігірім ережеге жатады. Және осы жердегі бос орындарды толықтыр дейді. Бірінші affirmative дегеніміз бұл болымды сөйлем, negative дегеніміз болымсыз, interrogative сұраулы сөйлем және де short answers бұл сұраулы сөйлемге қысқаша жауап беруге. Енді бұл жерде бірінші I was late дейді. Мен кешіктім дейді. Мен кешіктім өткен шақта. Was were дегеніміз бұл өткен шақты білдіреді. To be етістігінің өткен шақтағы формасы. You were late дейді. You were late дегеніміз сен кешіктің. He was late. Ол кешікті. She was late. Ол қыз кешікті. Енді it'ті біз тоже was'ды қолданамыз. It was late болады. We көпше түрде біз were'ді қолданамыз. We were late. Біз кешіктік дейді. You were late. Сендер кешіктіңдер. They were late. Олар кешікті. Енді бізде болымсыз сөйлемде was және де were'ден кейін not'ты жалғаймыз. Енді сонда біріншісінде I wasn't late. You weren't. Енді мына жерде біз үшінші орынға weren't қоямыз. Келесі дәл сол секілді мына сөздерді бос орынға жазып аламыз оқушылар. Келесі екінші тапсырма exercise 2 complete with was or were. Яғни was were'ді сәйкесінше қоюымыз керек. Енді Танар дейді. Келесі екінші жаттығу. Танар was at the cinema last Sunday. Helen and Damir were at school yesterday. Helen мен Дамир кеше мектепте болды дейді. Серік was at work yesterday. Серік кеше жұмыста болды дейді. We were at home last night. Біз өткен түні үйде болдық дейді. She was very sad yesterday. Ол қыз кеше көңілсіз болды дейді. Келесі үшінші тапсырма write sentences as in the example. Мысалға қарап сөйлем тапсырманы орында дейді. Use wasn't or weren't. Яғни бұл жерде болымсыз сөйлем жасауымыз керек. Енді бірінші сөйлемде Samruk wasn't at home last Sunday. Яғни өткен жексенбі күні Сауран үйде болған жоқ дейді. Келесі екінші сөйлем They weren't in room last month. Олар өткен айда Римда болған жоқ дейді. Milena wasn't at the party. Milena вечеринкада болған жоқ дейді. I wasn't at the gym yesterday. Мен кеше гимнастикада болған жоқпын дейді. You weren't at Jane's house. Сен Джейннің үйінде болған жоқсың дейді. Келесі төртінші тапсырма exercise 4 complete with were or were. Was or were. Then answer the questions. Яғни was or were мен толтыруымыз керек және де сұраққа жауап беруіміз керек екен. Төртінші жаттығу. Енді біріншісін келтірген was Julia at the zoo last Monday. Julia өткен дүйсенбі күні зоопаркте болды ма дейді. Енді жауап береміз. No, she wasn't. Яғни мұнда қараймыз. Julia дүйсенбі, сейсенбі, сәрсенбі және де бейсенбі күндері не істегені, Питердің дәл сол 4 күнде не істегені және Жан Кенгердің 4 күнде не істегені белгілі. Енді соған қарап біз істеді, істемеді деп жауап береміз. Екінші, were Peter and John Kenger at the gym last Monday. Last Monday дейді. Дүйсенбі күні Питер мен John Kenger джимда болды ма дейді, гимнастикада. Енді екеуінде де гимнастика бар дүйсенбі, сол күні сол үшін yes they were деп жауап береміз. Дәл сол секілді мына сөйлемдерді мына бос орынға қойып аламыз. Түсінікті деп ойлаймын. Келесі 5-ші тапсырма exercise 5 find out about your partner. Яғни тоже бұл жерде біз сөйлем құрастыруымыз керек оқушылар. 5-ші тапсырмада Так. Мұнда мен дайын қойдым.
Were you at the cinema last Monday? Yes, I was, or no, I wasn't. Яғни осылай оқушылар жазып аламыз. Мына жердегі таблицадағы сөйлемдер бұлар қайдан шықты десеңдер. Келесі 6-шы тапсырма, read the table, таблицаны оқы деді. Then listen and repeat, одан соң тыңда да қайтала деді. Which sentences contain strong forms, weak forms? Енді 6-шы тапсырмада бұл A тапсырмасы мынау. John was school yesterday. It's weak. Was the film good? It's strong. The books were on the floor. It's weak. Were they at the gym? It's strong. Жазып аламыз. Келесі B тапсырмасы. Find more examples of weak forms in the exercise on this page. Sarah wasn't at home last Saturday. It's weak. Was Julia at the zoo last Monday? It's strong. Келесі бізде 61-ші бет, 7-ші жаттығу, exercise 7, had. Read the table. How do we form negative interrogative form of had? Яғни had дегеніміз тоже бұл өткен шақтағы формасы have-тің. Енді біз таблицаға қараймыз. Осы кезде жауап береміз. We form the negative form of had with the personal pronoun plus didn't have, which is the same in all persons. We form in the interrogative form of had with did plus the personal pronoun plus have, which is the same in all persons. Жазып аламыз осылай 7-ші жаттығудың жауабын. Келесі 8-ші тапсырма. Exercise 8. The picture shows a kitchen from Victorian times in England. Complete the sentences with had or didn't have. Енді осы жерде біз had'ті немесе didn't have'ті қолдануымыз керек. Бірінші сөйлемде didn't have vacuum cleaners. Яғни суретке қараймыз. Vacuum cleaners дегеніміз бұл бізде шаң сорғыш, иә. Суретке қараймыз, жақсылап шаң сорғыш бар ма жоқ па? Егер жоқ болса didn't have деп жазамыз. Келесі cookers, it didn't have. Fridges, it didn't have. And then fireplaces, it had. Didn't have electricity, didn't have televisions, яғни теледидар жоқ. Didn't have computers, компьютер жоқ. Had wooden tables. Яғни осылай жазып аламыз, иә, оқушылар. Келесі 9-ші тапсырма, exercise 9. What did or didn't your partner have at the age of 5? Use the phrases to find out. Яғни 9-ші жаттығуда біз сөйлем құрап және де оған жауап беруіміз керек, сұраулы сөйлем құрап. Бірінші осы экранда көрсетіліп тұрған сөйлемдерді жазып аламыз, одан кейін сендерге қалғанын ашып көрсететін боламын. Яғни мұндағы сөздерді пайдалана отырып сұраулы сөйлем құрау керек және оған жауап беру керек. Келесі бізде 10-ші жаттығу exercise 10, read the table. Бұл жерде жазатын тапсырма жоқ, жай ғана таблицаны оқимыз, оқушылар. Оқимыз және де түсінеміз. Келесі 11-ші жаттығу exercise 11, complete with could or couldn't. Could дегеніміз бұл can'нің өткен шағы. Can дегеніміз бізде істей алу, иә. Яғни could дегеніміз соны мен бір нәрсені істедім немесе істемедім деген сөз мағынасы. Енді мына жерде бізде X тұрған сөйлем болымсыз сөйлем, яғни couldn't-ті қолданамыз. Егер птичка тұрған сөйлем болса, онда could-ті қолданамыз. Дәл сол секілді тапсырманы орындаймыз. Бірінші, Раван couldn't read at the age of 6. 6 жасында ол оқыған жоқ дейді. Laura and Раван couldn't write at the age of 6. 6 жасында Раван мен Лаура жазалған жоқ дейді. Laura could draw at the age of 6. 6 жасында Лаура сурет салды дейді. Laura couldn't swim at the age of 6. Лаура 6 жасында жүзе алған жоқ дейді. Раван could count at the age of 6. Раван 6 жасында санай алды дейді, иә. Келесі 12-ші жаттығу exercise 12, talking about past abilities. What could or couldn't your partner do at the age of 7? Use the phrases to find out. Яғни дәл мұнау секілді 7 жасында мұна жердегі не істегендеріңді жазып сөйлем құрамыз керек.
Енді could you read at the age of 7? 7 жасында сен оқи алдың. Я болса yes I could болады, жоқ болса no I couldn't болады. Келесі could you swim at the age of 7? Сен 7 жасында жүзе алдың ба дейді. Келесі could you ride a bicycle at the age of 7? 7 жасында велосипед айдай алдың ба дейді. Could you draw at the age of 7? 7 жасында сурет сала алдың ба дейді. Could you cook at the age of 7? 7 жасында тамақ дайындай алдың ба дейді. Could you play football дейді. Футбол ойнай алдың ба дейді. Could you dive at the age of 7? Жүзе алдың ба дейді. Could you dance at the age of 7? 7 жасында билей алдың ба дейді. Сұрақтарға толығымен жауап бердім. Енді келесі 13-ші тапсырма exercise 13 complete the sentences about yourself. Tell your partner. Яғни бұл жерде өзімізге байланысты етіп сөйлемдерге мына бос орындарды толықтыруымыз керек. Ендеше оқимыз. When I was 7 years old, мен 7 жаста болғанда дейді, I had a bike. Мына сөз жазамыз. I had a bike. And I didn't have a dog. Менде велосипед болды, және де менде ит болған жоқ дейді. I could ride a bike. Менде велосипед айдай алған, мен велосипед айдай алдым дейді. I couldn't speak French. Мен француз тілінде сөйлей алған жоқпын дейді. My favorite toy was my doll house. Менің сүйікті ойыншығым ол менің куклаларымның үйі болды дейді. My favorite food was cheese sandwiches. Сырный сэндвич болды сүйікті асым дейді. My favorite things were, менің сүйікті заттарым олар my bike and my doll house. Менің велосипедім және менің куклаларымның үйі дейді. Жазып аламыз осыларды. Келесі 62-ші бет, бірінші жаттығу reading, оқылым бөлімі екен. What do you know about the Samruk? Самрук туралы не білесің дейді. What else would you like to know about it? Егер оны білсең не болады дейді. Think of these 3 questions. 3 сұрақ ойлан дейді. Енді listen and read the text. Тыңда және де тексті оқы дейді. Can you answer your questions? Және де сұрақтарға жауап жазу керек. Бұл жерде бірінші тапсырмада жай ғана оқимыз мұқият, және де мұғалім тыңдауымды қосса, соны мұқият тыңдаймыз. Келесі екінші тапсырма exercise 2 read the text деген, тексті қайтадан оқимыз және де true false-ты орындаймыз. Мына жерде бірінші тапсырманың жауабы мынау. Where did the summer go every summer? To the tree of life out the steppe. Яғни бірінші жаттығудың жауабын жазыламыз. Келесі екінші жаттығу. Яғни екінші жаттығуда true false оқимыз. Бірінші, the tree of life was far away from the Samruk's home. It doesn't say. Яғни бұл туралы мәтінде айтылмаған. Келесі, the Samruk had a golden nest. It's false. Samruk had a nest high in the branches of the tree. In the spring, a golden egg appeared in the nest. And жазып аламыз осы жауаптарды. Келесі бізде үшінші жаттығу exercise 3. Match the words in the 2 columns. Яғни екеуін сәйкестендіруіміз керек. Use the phrases to say or write a summary of the text. Текстін қысқаша үзінді жасауымыз керек. Біріншісінде енді she traveled to жауап болады, яғни the tree of life. A golden egg appeared, екіде C болады, in the nest. The egg didn't hatch, яғни осы жауаптарды жазамыз және де астында мына сөйлемдерді жазып аламыз оқушылар. Оқушылар, осымен біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Каналда Эксел оқулығының Workbook тапсырмалары да шығып жатыр. Кіріп қарап көрсеңдер болады.